2021 жылдың 16 қарашасы күні Абай атында Қазақ ұлттық педагогикалық университеті Ұлы дала тұлғалары орталығының ұйымдастыруымен Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым қайраткері Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі Манаш Қабашұлы Қозыбаевтың 90 жылдығына арналған ұлттық тарих тамыршысы тарихи танымдық дәріс өтті. Айтулы шараны университеттің әлеуметтік даму жөніндегі проректоры Шыңғыс Нұрланов өз алғы сөзімен ашты. Сонымен қатар ұлттық тарих тамыршысы тарихи танымдық дәрісіне Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік архивінің жоғарғы санатты архивисі доцент Зирабүбі Төленова, ұлттық ғылым академиясының академигі Хангелді Әбжанов, академик Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің басқарма төрағасының кеңесшісі профессор Ақмарал Ибраева, Манаш Қозыбаевтың ұлы профессор Ильяс Қозыбаев және Қазақстан Республикасы президенті архивінің жинақтау және құжаттама басқармасының басшысы Жәнібек Зейнелов қатысып, тақырып аясында өз баяндамаларын ұсынды. Шара барысында Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым қайраткері Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі Манаш Қабашұлы Қозыбаевтың кітабының салтанатты түрде тұсауы кесілді.